Жантүршігерлік теміржол апатынан шошып қалған Алматы облысындағы Шамалған бекетінің тұрғындары шенеуніктерден көпір салып беруді талап етті. Ондаған адам бүгін елді мекендегі әкімдік ғимаратының алдына жиналған. Олар апат болған өткелде сағаттап кептеліп тұрудан мезі болғандарын айтады. Жұрттың мұң мұқтажын тыңдаған билік өкілдері көпір тұрғызылатынын мәлімдеді. Тек оның нақты қашан жасалатыны белгісіз. Ал қаза тапқан жүргізушінің анасы баласын ешкім кінәламауын сұрайды. Шамалған бекетінде қордаланған түйткіл көп, соның ішінде жұрттың жанына қатты батқаны автокөлік пен темір жолдың түйіскен тұсындағы жағдай. Мына шойын жолмен күніне 70 пойыз жүріп өтеді. Сол кезде шлагбаум 10-15 минутқа жабылады. Ал бұл жерден бір күнде өтетін машина саны 14 мыңға дейін жетеді. Сол себепті жұрт өткел арқылы жолдың бір бетіне шығу үшін сағаттап кептелісте тұрады. Әсіресе таңертең және кешке қиын. Екі күн бұрынғы қайғылы оқиғадан соң тұрғындар өткелге жақындаудан да қорқып қалған. Сондықтан бүгін ондаған адам жиналып, атқамінерлерден тез арада көпір салып беруді талап етті. Су көпір болмаған себебі переезде бізде жаңағыдай пробка постоянно. Балаларымыз таңертең 5-6-та шығып кетеді, шығарып саламыз. Кешкісін со балаларымыз үйге кіргенше 12-ге дейін бізге ұйқылы тыныштық жоқ. Оның үстіне қауіпті өткелде қайғылы оқиға көп болады. Былтырғы жылы бой жеткен қанша 8-ші класстың оқушысы ма, мына жерде қыз баланы оны басып оны кетті. Қанша адамдар. Соның осы сол жағдайды неше жылдан бері ойлау керек еді ғой. Ал шенеуніктер іске енді білек сыбана кіріскендей, бүгін халықпен кездесуге облыс әкімінің орынбасарына дейін келген. Ол көпір құрылысының қолға алынғанын мәлімдеді. Үлкен айналмалы көпір сүретін болып келісіп жатырмыз. Соған міне бүгіннен басталды деп есептейміз. Жұмыс ертеңнен бастап жаңағы тексеру жұмыстары болады. Жерді тексереді, оның өзінің проектісі жасалады. Мүмкін жаңа жылға дейін проектіні бітірсек, жаңа жылдан кейін салынама не құрылым тездетеміз. Жүргізушілер пойыздың өтіп кетуін күтпей, емін еркін жылжитын күннің қашан туатынын билік өкілдері нақты айта алмады. Ал құрғақ уәдеге жылдар бойы тойып біткен жұрт құрылысты сағызша созбауды сұрады. Сметный документация ерунда, бірақ айда жасайды. Ақшаны бөлінеді, миллиардтап ақша бөлініп жатқанда адам өліп жатқан жерді бірінші жасау керек. Халықтың наразылығы жантүршігерлік апаттан соң күшейген болатын. Жексенбіде осы өткелде тұрған автобусты жүйткіген пойыз соғып өтті. Ресми мәлімет бойынша Отарба өткелге жақындаған кезде дыбысты сигнал қосылып, бағдаршамның қызыл түсі жанған. Алайда жолда көліктер кептеліп тұрғандықтан шлагбаум аяғына дейін түспей қалады. Осы сәтте автобус өткелге шығып кеткен көрінеді. Апаттан 3 жолаушы зардап шеккен. Олардың жағдайы әлі де аса ауыр. Ал қоғамдық көлік жүргізушісі оқиға орнында тіл тартпай кетті. Қайғыдан қан жұтқан марқұмның жақындары ол жолаушыларды құтқарамын деп құрбан болды деп есептейді. Баламды ешкім кінәламасыншы, ол өзінің жұмысын атқарды ғой, өзін берді ғой. Жол адамдар үшін менің балам құрбан болды ғой. Жол адамдар түсірем деп құрбан болып отыр ғой менің балам. Қара жамылғандар ешкімге кінә артпайды, сотқа да шағымданбақ емес. Десе де елдің есін шығарған оқиғаға кінәліні тергеу анықтауы тиіс. Нұргүл Нұрланқызы, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы облысы.